Шымкентте карантиннің үшінші тәулігі. Ортадан оқшауланып, үйлеріне қамалған халықтың еті бұл жағдайға әлі үйрене қоймады. Тіпті ережені ескермей көшеге себепсіз шығып, айыппұл арқалағандар да бар. Дегенмен көпшілігі қауіпті дерттің қаперін ұғынған. Толығырақ қаладағы ахуалды бақылап қайтқан әріптесім Перизат Ортайдың бейнематериалында. Үлкен көшелердегі үнсіздік. Әншейінде бірі жұмысқа, бірі базарға, енді бірі қыдыруға асыққан халықтың қарасы сиреген. Бұл биыл тымыды елдерінің мәдени астанасы атағын алып, дүркіретіп той жасайтын Шымкенттің бүгінгі көрінісі. Қазір Шымкент шаһардың тұрғындарына тек азық-түлік пен дәрі-дәрмек қажет болғанда ғана сыртқа шығуға рұқсат бар. Жұмыс орнына арнайы анықтамасыз бара алмайды. Тексеріс қатаң. Бұрынғының батыры жауға шауып ел қорғаса, бүгінгінің батыры карантин талабын сақтап үйде отқандар. Сондықтан қоғам қайраткерлері де қала тұрғындарын үйде отыруға шақырады. Бүкіл әлемді жайлаған деп біздің қалаға да келіп тұрған, көріп тұрсыздар, естіп отырсыздар. Сондықтан қала басшының қабылдаған қаулысына, қарарына, үндеуіне үлес қосайық. Ал қала жастары бір-біріне түрлі челленджер жолдауда. Қазіргі еліміздегі қиын қыстау кезеңінде карантин талаптарын орындап, үй жағдайында отырмын. Өзімнің жұмысымды да онлайн түрде атқарып жатырмын. Барлықтарыңызды үйде отыруға шақырамын. Бір-бірімізбен байланысқа түспеу арқылы ғана вирустың ғұмырын қысқа ете аламыз. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың сөзіне сүйенсек, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында карантин шаралары күшейтілгеннен кейін инфекцияның таралу деңгейі біршама төмендеген көрінеді. Ендеше бізге де бас қалалардан үлгі алу қажет. Карантин талаптарын сақтап, үйде отырған абзал. Үйден тезірек шыққыңыз келсе, қазір үйден шықпаңыз көрермен. Перизат Ортай, Али Мәлік, Бақыт Байларов. Жаңалықтар.